Қызылорда облысындағы емдеу мекемелерінің техникалық базасы 100-ге жуық санитарлық автокөлікпен толықты. Онда жаны қысылған науқасты жол үстінде сауықтыруға қажетті барлық медициналық жабдықтар қарастырылған. Жаңа темір тұлпарлар қалалық емханалар мен шалғай елді мекендерге берілді. Бұл мақсатқа облыс және республика қазынасынан 500 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалған. Арал өңірінің жұртшылығы емдеу мекемелеріндегі санитарлық автокөліктердің жаңаруын ұзақ күтті. Өйткені ауданның Шалғай ауылдарына қатынайтын көліктердің басым бөлігі ескірген. Мәселен, орталықтан 300 шақырым жердегі Қаратерең елді мекенінің халқына жедел жәрдем көрсететін машинаның әбден тозығы жетті. Ауданымыздың бір шеті 350 км, екінші шеті 250 шақырым қашықтықты құрайды. Ауыл біздерде өте алыс орналасқан. Қазір осы тұрғанда 100%-ға бізге қамтамасыз етіліп отыр осы белгі атауымен. Сондықтан да мен ойлаймын, енді ауыл тұрғындарына медициналық көмекті бұрынғыдан да сапалы көрсетеміз деп. 75 санитарлық автокөлікпен 16 реанимобиль облыстың 28 медициналық мекемесіне берілді. Су жаңа қызметтік көліктердің кілтін облыс әкімі Қырымбек Көшербаев бас дәрігерлерге табыстады. Соңғы 3 жылдан бері аймақтың денсаулық сақтау саласына 167 автокөлік беріліпті. Алдағы күндері санитарлық авиация қызметін жандандыру мақсатында мамандандырылған медициналық құрылғылармен қамтылған жол талғамайтын көліктер алынбақ. Қазір мына біздің денсаулық сақтау саласында өздеріңіз білесіздер, үлкен жоғарғы мамандырылған көмектер көрсетіліп жатыр. Яғни ол деген сөз мынау жүрекке ашық операциялық оталар жасалып жатыр. Сонымен қатар мынау буынды, эндопротезді буындарды ауыстыру, мынау бас миынада үлкен оталар жасалып жатыр. Биыл өңірдің медицина саласын өркендетуге 35 миллиард теңге қаралған. Бұл қаражатқа заманауи медициналық орталықтар салынып, елді мекендерде дәрігерлік амбулаториялар ашылды. Рауан Мыңбаев, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.